Алтараз қаласының әкімдігі тұрғындарға жер телімдерін заңсыз берген, жер сұраған жұртқа жомарттық танытқан жергілікті билік тіпті қызыл сызықтың бойындағы аймақтарды да үлестіріп жіберген. Енді сол жерге алаңсыз бар жиғанына баспана салып алған жұрттың басы дауға қалды. Басында бұл не деген батпан құйрық, айдалада жатқан құйрық деп бас ауыртпаған Бұхара әкімдік берген жерге баспана салады. Басқа емес, жергілікті биліктің жер телімдеріне берген көк қағазын көріп, көптің күдігі болмапты. Алаңсыз тапқанына там тұрғызады. Бірақ болары болған соң баспаналары сот шешімімен заңсыз болып шығыпты. Үйсіз қалғанына күйінген көпшілік жерді рәсімдеп берген әкіммен тілдеспекке әкімдікке барды. Сол жерді берген әкім Документтердің бәріне қол қойған әкім, енді біз қайда барамыз, әкімге бармай қайда барамыз енді? Үйіміз бұзылайын деп атыр. 8 немерем бар. 15 жан тұрамыз бір жерде. Әкімдіктің алдында айғайға басқан жұртқа әкім төбе көрсетпеді. Басы көктеп кіруге талпынғанмен әдеттегідей тәртіп сақшылары табыла кетті. Жылы 2008 жылы заңдастырған. Ол заң газге жақын болмасын деген 2010 жылы шыққан. А мен ол кезде үйімді заңдастырып, үй салып, сол үйде пропискіде тұрам. Тек паспорт, госакты, бәрлігі бар. А маған оның қандай қатысы бар мысалы? А мен 5 балам бар мысалы. Бір өзім жұмыс істеймін. Жұмыс істегенде өкіметтің жұмысы емес, машинамен күн көремін. А енді кеп бүгін кеп үйім бұзылады дейді. Бұл жағдай бірінші рет емес. Бұған дейінде Қарашаның қапалы көңілін көрсеткенбіз. Төрелігін сот шешер деген жұрт енді шығарған сол соттың шешімінен шошынады. Күні кеше береке және коммунальный саяжайындағы 18 жер теліміне үй салуға берілген құжат заңсыз деп танылды. Соған сай бұл тізімдегі баспаналар сүрілуі тиіс. Тараз қаласының әкімінің орынбасарының өзі растайды. Тараз қаласы әкімдігін соғылған тұрғын үйлерді бұзылсын деп ауызша айтылған болатын, бірақ ресми түрде біз әлі соттың шешімін алған жоқпыз. Дау басы дәл үй іргесінен өтіп тұрған мына халықаралық газ құбыры. Интергаз Орталық Азия акционерлік қоғамының қожайыны осы аймақтан жер берген әкімдікті сотқа берген. Құбыр маңында құрылыс жүргізу қауіпті екенін ескерген сот әкімдік шығарған шешімдерді жоққа шығарды. Бірақ ақ жағалылар қолымызбен істегенді мойнымызбен көтереміз, қайтара сотқа жүгінеміз дейді. Халықтың мүддесін қорғайтын боламыз. Акционерлік қоғаммен ары қарай да соттасатын боламыз, өзіміздің дәлелдерімізді келтіретін боламыз. Және де егер ол акционерлік қоғам Интергаз егер соттың шешімімен ұтқанның жағдайында біз өз тарапымыздан халыққа басқа жерден жер қарастырып және соғылған үйлерін бағалау жүргізіп бюджеттен компенсация төлейтін боламыз. Аталмыш жер телімдері береке және коммунальный саяжайы Жамбыл ауданының қарамағында болғанда берілген. Тек 5 жыл бұрын Тараз қаласының бас жоспарына сәйкес шаһар құрамына еніп құжаттар қайта рәсімделген. Сондай-ақ сол кездегі талап бойынша құбырдан 50 метр жерді үлестіруге мүмкіндік болса, тек 2013 жылы бұл талап 150 метрге созылған. Егер соңғы талап бойынша есептейтін болсақ, мұндағы 18 үйден бөлек осы аймақтағы жаңа 150 мектепте газ құбырының үстінде, яғни қауіпті аймақтың үстінде орналасқан дейді тұрғындар. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Тараз.